Armuzlar bugün Navruz'un 20-si günü tağımızı kırdın kıyım kabar yerdeyimiz. Mesina jüretin jolu kürsüt jatır, taş jol. Beni Klemnin asında bir zat çılgıp barıratkan siyahtı, jolun asında bir zat bit çılgıp ket barıratı. Sosun aynalmalı köpür jaqqa kelgen kezde sol jerden solanı zat bit çılgıp ötken jerden köpür bitip опырылып құлап түсіп жатты. Осындай көрініс болды. Сосын айды көрсетті. Ай мынандай болды. Одан кейін осындай болды. Осындай қысқа көрініс болды. Бүгінгі жағдай байдың мұнда. Иә, сондай ғой деймін. Ең соңғы нәрсені тұрамын. Сосын кейін әйелдердің арқасын көрсетіп жатыр. Арқа бұлшық еттерін, ішік бұлшық еттері қып-қызыл болып солай болып көрсетті. Арқаларында бұлшық ет тартылу ма, жон арқа тартылу ма, сондай бір қолыстар болам екен, осындай ой келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Ақылын өсірмей нәпсісін ақтап жүргендер жаман ойдың шырмауында қалар. Әділетсіздік әділетсіздікті ол өз кезегінде елдің өзара бөлшектеніп алауыздық қатысуын, оны пайдаланған әккілер жемқорлықтың етек алуын көбейтіп, Құдайын ұмытқандарды тәрбиелеп жатыр. Қажырлар әлемді гүлдендіреді деген Сарбай атадан үн келді. Сондай-ақ ізгі ниеттілер тартылыс күшімен бір-біріне тартыла отырып, басқаларға қуат қосып, қазақтың рухы жанданады. Ақ пен қара айқасы болып, іріктеу кезеңі жүреді, жүректер жеңеді деген ақпарат келді. Көріністе үйдің ішінде төбеде қоңырауға ұқсас нәрсе тұрды. Келесі сәтте сол қоңырау далада ұйтқыған құйынның үстіңгі жағында қоса ұйтқып жүрді. Адам тұратын мекендейтін жерлерден шыққан қара қуаттар сол құйынға қосылып кеңістікке тарайды екен. Зікір қуатында жамба сүйек, сегіз көзге дем, тыныс алу жолдарына шипа қуаты бар деген ақпарат алынды. Бисмиллахиррахманиррахим. Наурыздың 19-ы ақшам зікірдегі ақпараттар. Кигіз үйдің іші көрінді. Бәр жерінде өте әдемі оюлар болды. Қазақи киінген қыз басын иіп сәлем салды. Әз Наурыз жер анаға тағзым деген үн келді. Ақ кимешек киген домалақ жүзді ана көрінді. Тілектестің атқарған ісі тылсында бағалануда. Нар түйенің жүгінде жүгі түсті деген үн келді. Сүреде көп кітаптар тұрды. Көнерген көк кітап 9 жасар Ерболатқа берілер деген үн келді. Таудан аққан сарқырама су бойға күш қуат берер деген ақпарат келді. Көріністе 11-12 шамасындағы қыз бала көрінді. Жазғы уақыт жайлау, күн шақырайып тұр, қыз күнге қарай алмай, көзін алақанымен көлегейлеп тұрды. Чиден тоқылған өре тұр алдында. Ішінде құрт жайылып қойыпты. Чидің үстінде өре, енді құрт жаятын өре ғой, чиден тоқылған. Сол чидің үстінде екі торғай отыр, екеуінің бастарында байлауыш байланған екен. Тағы бір көріністе қазақша киінген жас келін сәукеле ақ шілдер жамылғы ұзын аяғына түсіп тұр. Кигіз үйдің ішіне кіріп келе жатыр. Бірінші оң босағаға, екінші сол босағаға сәлем салды. Алдында ақ кимешек киген аналар қарсы алып қаумалап жатты. Жас келін ағаш кеселерге қымызды сапырып құйып беріп жатты. Аналар келген келінге дән риза болып тұрған көрініс болды. Тағы бір көріністе Астанадағы Сәуле деген андай үшбіршік деп айтушы еді ғой, сол келіншекті көрсетті. Керемет сәнді киініп алған бір күйменің ішінде отыр. Ол ханым ба, айтеу дәрежесі жоғары екен. Сол күйменің артында аппақ киімдегі талдырмас жігіт жабысып алыпты. Күймені тоқтатпақшы, тоқтатқысы келеді. Және Сәулеге көңіл білдіргісі келе ме, сондай ой бар сияқты болып көрінді. Өскеменнен Жанар. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгін келген ақпаратта орысша келді.
На минуту остановись, посмотри вокруг себя, что тебя окружает и что ты оставишь потомкам. Assalomu alaykum. Tong namozidan keyingi axborotda birinchi ko'rinishda bir jilqining bosi ko'rindi. Murnidan yuqori qaray ko'rinib, so'sin mangdayina kelgizdi, oray ko'rindi. Jilqi malning mangdayinda oray bo'ladi, sol oray ko'rindi-da. Ol bulay aynalgan quyun siyaqti ko'rindi, so'sin eng ortasida Çingber payda bolup, Çingberin içinde saatin strelkası saatte sosun minut sekund kösetetin strelka köründü. Kelesi körünüste bugünkü zikirdin önüne taudan tömen qaray sıngırlap aqqan bulaqtın önü qosılıp turdu. Kelesi körünüste bir nur payda boldu. Sosun nur kişireyip Sonunda bir kurgağan, kurgağan şöp kaynaldı. Sözsem ol şöp, şipa, yemdik retinde istetetin şöp eken. Sonday körüngüzder. Bismillahirrahmanirrahim. Kengirbay ata koldau saldı zikirde. Öngşe er adamdar arvağı keldi. Jürektörü küptü, kabaqtarı kayısqan. Jel 90 arvaqtarı dep öngeldi jürektün. Alihan, Bükeyhan degen adamdın atı keldi kököydün. Ülkası sözdür keldi. Tabanın tilinse de ata joldıqtar. Tığırıqqa tirelsen de, kızıl tilinde takıldat. Bos keudenine kur kötürme, sınınan sınba karalıqtın. Tapkırlık menen tözümdü bolarsın degen sözdür keldi. Keyinki körünüşte kızıl tülkü, Tokayev'tin kasında otur, beyne bir. Kuyturku jospar oylauda Astananı körsetti Bayterekti. Kulap jatır. Bayterektin ordunda 8 kanatlı kiyiz üy kazakı tigilgen beyne köründi. İşinde Hanifa kizmet etip jür. Xandardın 8 kanatlı kiyiz üy, xandardın üyü degen ün keldi. Kerey Xan, Janbek Xan, Rayınbek ata koldau saluda Astananın törüne. Ülken de jiyin ötüdü xandardın tılsımdan Ata-baba əuleler, apsanalar. Özleri tılsımdan tağdırın şeşüde kazaktın. Hanifa kizmet edip şay uyup jürgen beyne köründü, appak kimeşegi var. Soñgu körünüşte Sapar Ысқақов degen adamdın esimi geldi. Kazak dalasında Kerey Xan atanın koldauında ken, ülkendi karjı salat ata joluna. Ata jolunun jogarkı dengelge kötürülüün, Әулелер аманаттауда Сапар Ысқақовқа. Бейне бір көрбен көштері келіп тылсымдан Сапар Ысқақовты жетектеуде араб халқынан келер шейхтың да бейнесін көрсетті. Сапар Ысқақовпенен бірге осы бір ата жолына атсалысады деген. Соңғы көріністі солай өзім топшыладым. Ordağı İdris Peygamber geldi, tayağımen oradan alastadı, karalık sılıp tüsürdü. Adam atamen havanan jaratkan son Allah tağılı olar yer betine tüsürüp, keşirimini alıp, orpaq nasip etti. Yer betinde olarga rizik persedi, en birinci enbekte adam atamen havana bastadı. Osılaşa el men erkektin bitpeytin tirşiligi bastau aldı. Qoğam qanchalıqtı örkündep alqa bassa da adam balası öz qolmen sausağın qıymıldatıp eñbek etuü kerek eken. Batıs ayeldir janiyaga köp köñül bilmey, jeñil ömirde ansap özining ayel ekenin umıtıp ketti. Qazirge qımbatçılıqta da iğnege jip sabaqtamaytın ayeldir bizdin qoğamda äli bar. Kanca kırış kırıp jatsa da, ayel koluna iğne jibini alıp, can yasına özü bir nerseni tigip berse, ol üydün bereketi arta bermek. Atalı joldun er müşözü türlü kol önermen aynalısu gerek. Toqıma men tigin mi talçıqtarın kuattandıradı. Kan aynalığı odayı aynalısta boladı. Barlıq antzarı sol istegen işine bağıttalıp, kıyalı oydan da arıladı. Eğer sol bastağın işine ıждағатпен қарап терін төксе, özüm koldağın alamın. Unamasa kayta sök, kayta yerinbe yenbikten Sen sol iştin çeberi bolıp çıqasın. Mının iki dünyede de dayındıkta degen söz. İstegen istin erten aldığından çıkar sözsüz deyip kette Idris Peygamber. Ağırmasızlar bugün.
Кеңістікте екі әйел адамды көрсетті. Аяғы ауыр жүкті әйел адам екен. Әйел адамдардың бет жүздерін көрсеткен жоқ. Сол құрсақ бөлімін ғана көрсетті. 7-8 айлық болып қалған екен. Екеуінің құрсағы бір-біріне бет түйісіп қарама-қарсы тұр екен. Сонда біреуінің іші төмен қарай, жатыры төмен екен. Енді біреуі қалыпты екен. Осындай көрініс болды. Жерді су алып келе жатыр екен. Су деңгейі көтеріліп, жерге сулар жайылып жатыр екен. Судың жайылған жері көп деген адамның алақаны қол сияқты. Саусақтары жерді тырнап келе жатқан сияқты бүйтіп. Сондай бір көрініс болды осындай. Көктен үлкен бір шарбақтан, симонттан жасалған табалдырғы екен, соны бір жерге орналастырды. Сондағы әлемдердің кейбір жерлеріндегі адам байыбына бара алмай жатқан көп, мысалы, сәулет өнері, сол кейбір нәрселер сол көктен түскен екен. Сол күйінше жасалып, жер бетіне орналастырылған екен, солай түсінік келді. Одан кейін көктен қарап тұрмын, жер бетінде үлкен май жол, тас жол жүріп жатыр, машиналар жүріп жатыр. Ана жолға қарасаңыз, жан-жағы орман, жолдың дәл ортасындағы бір жер, кітаптың ортасы екен да, сол бір жайылып тұрған кітап екен, бірақ адамдар білмейді екен, сол кітаптың орны екен сол жер. Бисмиллахиррахманиррахим. Наурыздың 20-сы таңғы зікірдегі ақпараттар. Ұясына батып кірген күн көрінді. Ер тұлғалы Ер Жәнібек ата қолдау салды. Аршып алып арпалыстан дұрыстыққа салады. Қара жерден күш алып, қуаттанып көтереді биікке. Самал шашы ағарған асыл ана қолдау салды. Көктем келіп, зікір үні мен жер бетін тазартып, жылы шуағын жер бетіне сеуіп өтті. Қызғалдақтай құлпырған қыздардың маңдай көздерін нұрландырып өтті. Сары қарын бәйбішеге ақ таналық салып, ақтығын төсеп кетті. Көріністе бір тал өсіп тұр. Шетін айналдыра ағаш аласа қоршаумен қоршап қойыпты. Өсіп тұрған ағашты бір жігіт кесіп жатты. Бір актер жігіт, аты есіме түсіре алмадым. Бұл ағаш киелі ағаш екен. Мынандай түсінік келді. Бұл жігіт өзінің өмірін бүлдіріп, өзіне қиянат жасап жатқан. Жасап жатыр деген түсінік келді. Зікірге Қарасай баба Айшана қолдау салды. Тағы бір көріністе атқа мінген кимешек киген ана көрінді. Қолында ақ сұңқары бар екен. Аспанға шұрып жіберді. Ол бегім ана екен. Тағы бір көріністе бір зәулім ағаш, кәрі ағаш екен. Жанында көп адамдар, мойындарында ауыр шынжыр, байланған арып шаршап кеткен екен. Сол ағашты айналып жүр. Елеусіз, ескерусіз қалған аруақтар екен. Өздерінің ұрпақтарынан Құран дәметіп тұрған аруақтар екен. Тағы бір көріністе роликті қанки теуіп жүрген жастарды көрсетті. Жұмыртқаның іші сияқты доғалы екен қанки тебетін жерлері. Кенет бір-бірімен соғылысып, біреуі беліне зақым келтіріп алды. Ролик конькиді жазық жерде тебу керек деген ой келді. Бір көріністе орманның ішінде бір адам көрінді, маңдайын жалпақ ақ шүберекпен таңып алыпты. Маңдайында бір құс қонып алған. Сол құспен сөйлесіп келе жатыр. Үстіндегі киімі көне болды. Жүрген сайын жел соғып дауыл тұрды. Хослимен пайғамбар екен. Өскеменнен Жанар. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгін келген ақпаратта Қазақстан картасы кеңейеді деп келді. Келесі көріністе мына Орталық Азия түрік халқының үлкен бір жиналысы өтіп отыр екен. Келесі ақпаратта Құдай жоқ, аруақ жоқ дегендер несібесінен қағылады деп келді. Бисмиллахиррахманиррахим. 20 наурыз ақшам зікірден ақпарат көрініс. Айдалада бір темір үй көрінді. Өте өзгеше екен. Сол темір үйдің темір есігі
со темир эсиги жаук экен, со ишкериден адамдардын бармагы, но айлана эсининин саңлоо жерлеринин бармактарын тыгып, булай итерип ашпакчы болуп көрүнүштө бармактар темир болуп катып калган экен. Сонда анау түшүнкөрдө темир кезеңи темирди эриткен, яны темирди балкыткан темир кезеңинин өзүнүн кылымы бар деп келді. Және но қабырға, қабырға сары түсті, және но сүт түстес түсті екен, но қабырғаның үстінде тәжі көрінді, со қабырға мынандай оюлардан екен. Со қабырғаның алдында бір ақсақал отырды, ол адам ата екен, өте жалғызсырап отырған көрініс болды. Сонда Ова Ева деген үн келді. Сонда адам атадан атаның қабырғасынан Ева, яғни Хауаны жаратылды деген түсінік келді. Және де мынау көк дала, көк даланың мынау пойыз былай өтіп кетті, мынау көк даланы екіге бөліп сонда түсінік келді. Мынау үй жануарлары және мынау орман аңдары деп үй жануарлары адамдарға арналған орман аңдары. Олардың көрініс болды, иелікті адам қолға үйретіп, қолдан тамақтан тандырып жатты. Сонда орман аңдарын өлтіруге, етін жеуге, қолға үйретуге болмайды деген түсінік келді. Олардың өзінің табиғатпен өмір сүру керек, және өздерінің табиғат заңдары бар орман өздерінің. Сонда өздерінің өлмес күндерін көру керек деп түсініп келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Дәуітбек ата қолдау салды. Зікір көріністе көкте жұлдыздар жарқырап тұрды. Абылайхан атаның бейнесі жұлдыздар арасынан қарап тұрған бейне көрінді. Кейінгі көріністе Қырғызстанда дин ағымында жүрген адамдардың арасында үлкен дау-дамай, ұрыс-жанжал шығуда. Баткен облысы деп келді жүректен. Жер сілкінісі орын алады екен. Жүйкелері ауыратын адамдар көбейеді екен Қырғызстанда. Темір тордан адамдар босатылады екен. 13 жаста жас шамасында қыз балалар қыспақта өз-өздеріне қол жұмсау көбейеді екен, әсіресе қалаларда. Садыр Жапаровқа шаңырағында қайғылы жағдай орын алайын деп тұр. Қырғызда әулелер құрбандық тілеуде алақан жайып. Бішкекте сынақ тұр орталық базарларында. Өрт апаты орын алады. Сым темірден ақау шығады деген ақпарат алынды. Бисмиллахиррахманиррахим. Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Бүгін 23 наурыз таңнамасында зікірдегі көрініс. Бірінші көрген көріністе зікір оқылған уақытта әлден уақытта нұр кеп ордаларды аластап өтті. Мерәлі бабаның қолдауы болды. Мерәлі бабаның қолдауымен бірінші көрген көріністерді бір ер адамды көрсетіп атыр, ер адам жерді қазып, құдық, жерден құдық қазып атыр, лақтырған балшықтардың бәрі көмір, көмірге ұқсады. Әлден уақытта сол көмір алтынға айналды. Қуанышы қойына сыймай жаңағы ер адам сол жерден су шығарды. Қазіргі кезде ауыл-ауыл жерлерде әр адам өздері құдық қазып су шығаратын жағдай осындай көріністе. Содан кейін екінші көрген көріністе әр ауылда вода, вишка, сондайлары көрсетіп атыр салынған. Биылдыққа сол ауыл жерлерде су тартылады ғой деймін осындай көріністе. Содан кейін көрсеткен көрініс егін алқабын көрсетеді. Сап сары, сары алтындай жаңағы егін алқабы өте мол. Жаңағы комбайндар жинап жүргенін көрсетті. Комбайндар Қазақстан елінен шығарылған көлік болды осында көріністе. Көрген, содан кейін көргені көрінісі Ақтөбе облысы. Ақтөбе қаласында халықаралық әуежай үлкен салынады. Шетелдерден көп ұшақтар келіп қонатын болады осы Қазақстан арқылы жан жаққа ұшатын болады осында көріністе. Содан кейін көрсеткені Маңғыстау Гурьев облыстарында темір жол салынады. Темір жол шетелдерге өтетін осындай көріністе. Содан кейінгі келген үн сол пойызды жүргізетін машинистер летчикке рұқсат 4 елдің тілін білу керек. Болашақта осындай нелерді көрсетті. Осы бүгінгі ғана.
Thank you.